Ата-анасының кенжесі, ата-әжесінің тәп-тәтті немересі Ясина Сабырханды туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Балқылығымен балқытып, шырын тілімен қуантып жүрген сүйкімді қызымызға мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Болашағың жұлдыздай жарық, мақсаттарың ап-анық болсын, өмірің гүлдей жайнасын, талабың таудай болып, ата-ананың ақ үмітін ақтай бер. Бай бол, арлы бол, иманды бол. Қылығымен күлдіретін апасын, туған күнің құтты болсын, балашым. Елің сыйлар қызы болып келешек, қуантарлық мамасы мен папасын. Ақылды боп немересі атаңның, бақытты бол шөбересі әжеңнің. Тілің менен қылығыңды қызықтап, еркелетсін деп өзіңді тентегің деген ізгі тілектермен құттықтаушылар, нағашылары. Болып келші.